Айналыста болса жол жақсы, жолаушыны жол ұсынайды, жаман жолда ат та сүрінеді, атан да сүрінеді. Қазақ халқының мақал мәтелдері жолдың жауапкершілігі мен жүгін осы бір ауыз сөзге сыйғызғандай. Жолаушының миссиясы діттеген жеріне аман есен табан тіреуі. Бүгінгі заманда бұндай мақсатқа жеткізетін дұрыс бағыт бағдар, дұрыс сапалы жол, сақадай сай көлік тағы басқаларды тізбектей беруге болады. Армысыздар Алтай арнасының көрермендері, бүгінгі арнайы репортаждың хабары әлқисса сөзден түсінгендей, жол саласы, ондағы құрылыс, жолдың сапасы жайлы сөз қозымақпыз. Жол жолаушы көлігі. Аймақтың әлеуметтік экономикасы үшін маңызды сала. Шегеруге келмейтін тұрғындарды қашанда толғандыратын тақыр. Облыста бұл салаға жауап беретін істері ілгері, міндеттері жауапты басқарма бар. Қызметтері жайлы бірер сөз. Жолаушы көлігі және автомобиль жолдары сол инфраструктурына бағыт-бағдар беру, сонымен қатар өзіміздің баланстағы жолдарды басқару, сонан кейін қауіпсіздігіне байланысты үкіметтің сол саясатын жергілікті жерде әр учаскелерде әр жолда жүргізу. Сонымен қатар аудандық жолдар бар, сол елді мекендердің көшелері бар. Соларға байланысты қаржыландыру мәселелерінде қарастырамыз. Жалпы негізі облыстық бюджеттік мәселелер туындағанда біз өзіміздің салалық көзқарасымызды білдіріп жатамыз. Облыстық және аудандық маңызы бар автомобиль жолдарының желісі 8,5 шақырымнан асады. Оның ішінде 3,000-нан аса шақырымы облыстық, 5,000-нан артық шақырымы аудандық маңызы бар жолдар. Әкімшілік аумақ территория айтарлықтай үлкен. Мұншама ұзақ жол желісі жыл сайын жөндеу жұмыстарын талап етеді. 2020 жылы жалпы негізі мына республикалық жолдардағы Талдықорған, Қалбатау, Өскемен, сонан кейін Қалбатау, Майқапшағай жолдарын есептегенде жалпы негізі мына республикалық маңызы бар жолдардағы орташа жөндеулерді ескергенде, сонымен елді мекендегі көше жолдарын, сонан кейін облыстық және аудандық маңызы бар жолдардың барлығын есептегенде былтыр жалпы жөндеуге қамтылған жолдың шақырымы 1700-ге шекті болды, 1700 километрге шекті болды. Оған бөлінген қаражат 86 миллиард болды. 21 жылы 1,5 километр жол жұмыстарымен қамтылды. Соның ішінен 618 шақырымы жол, көше, жол тораптары пайдаланымға тапсырылды. 2022 жылы облыстық және аудандық маңызы бар жолдарға, елді мекендер мен көше жолдарына, сонда көпірлерді жөндеу жұмыстарына бөлінген қаржыландыру көлемі 35,7 миллиард теңгені құрады. Ақшаны игеру мақсатында 122 жоба жүзеге асырылуда. Оның 118-і биыл аяқталады. Көбі қазан айына дейін бітетін орташа жөндеу жұмыстары. Жөнделетін жолдың жалпы ұзындығы 548 километр. Аймақтық және аудандық маңызды 286 километр жол болса, 268 шақырымы елді мекендердегі көше жол торабы. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес, 1 шілдеге дейін шұңқырларды жамау жұмыстары аяқталуға жет. Жоспарланған аумақ көлемі 600 мың шаршы метрден асады. Ауқымды жобаның бірі Семей қаласына айналып өтетін жол. Өскемен аумағында да осындай шаруа жоспарланған. Екі жобаның да техникалық, экономикалық негіздемелері дайын. Өткен жылдың 90 айында автомобиль жолдары комитетіне тиісті құжаттар тапсырылған. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі қазір жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеуге қаражат бөлу мәселесін қарастыруда. Семейліктерді селдеткізген жалғыз жаңалық бұл емес еді. Жыл бұрын Алаштың рухани астанасында көлік көпірі апатты деп танылған еді. Осы жылы жаңа көпір салынбақ. Біз былтырлары негізі сол көпірдің жағдайын ескеріп, жобалау жұмыстары бізде былтыр аяқталған болатын. Енді бюджеттік өтінім тапсырып, сәйкесінше биыл құрылыс жұмыстарын бастау үшін республикалық бюджеттен 1 миллиард теңге қаражат бөлінді. Ол қаражат міне жақын арада отырғызылады бізге бюджетке. Ал негізі өзіміз бастау үшін 10 миллион теңге бөліп, сол жұмыстарды конкурсын жариялап, қазіргі конкурс рәсімдері жүргізілуде. Құны 31 миллиардқа шығып тұр. Көпір құрылысының көкесі күршімді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес, Күршім ауданында бұқтырма су қоймасы арқылы өтетін көпір құрылысы басталған еді. Екі жолақты автокөлік көпірі Құйған ауылының жанындағы су қоймасының ені ең жіңішке учаскесінде салынады.
көпірдің ұзындығы 1,3 шақырымнан асады. Құрылысы басталғанда қарқын қызу болатын. Биыл жұмыс сондай жалғасын табама, жоспарланған 2025 жылға дейін аяқталама. Негізгі көпірдің солана тіректерін салу үшін ол жерде уақытша көпір құрылысы сол мына негізгі көпірмен тепетен бірге келе жатыр. Яғни ол уақытша көпір салады да, соның үстінен негізгі көпірдің тіректерін, сонан кейін ана свайларын қағады, соған байланысты негізгі көпірдің байланысты жұмыстар судың бетінде істеліп жатыр. Негізгі 21 өзінің тірегі бар, 17-ші тіректің свайлары қағылып жатыр. Ар жағынан енді 21-ші, 20-ші, 19-ші, 18-ші тіректердің ростверктарын қою, тағы да сондай яғы берғарай бетонмен арғарай өсіру жұмыстары жалғастырылып істеліп жатыр. Көкпекті жақтан сол жағалауынан 16 шақырымдық жолы бар. Көпірге апаратын толығымен қазір технологиялық жол, сонан кейін құрылыс материалдар таситын, сонан кейін ауыр техника жүретін жол толығымен дайын қазір. Негізгі жолдың сол конструктивті жағынан салынып жатыр. Қазіргі уақытта, яғни мына көпірдің сол жағалауына, судың сол жағалауына толығымен қандай құрылыс материалдар керек, солардың бәрі тасылып жатыр. Көкейтесті мәселенің бірі жауыр болған Асинов асуының жолын салу. Бұл жобада жоспарлы басталғанмен мемлекеттік орман шаруашылығының жерін көлік жолына аударуға байланысты көп уақыт жоғалды. Сол уақытта жобаның сметалық құжаты да ескірген. Қазавтожолға мердігер компаниямен келісімшартты бұзуға тура келді. Қазір бұл шаруа бір ретке келгендей. Қазір уақытта жер мәселесі толығымен шешілді. Республикалық бюджеттік комиссия бағанағы жобаны қайта есептеуге рұқсат берді. Келесі жылдың басында болжамды түрде негізі сол жұмыстарға мердігер компанияны анықтау рәсімдері басталады деген ойдамыз. ...2022 жылы республикалық маңызы бар жолдардың 91% және жергілікті жолдардың 85% нормативтік жағдайға келтіру жоспарланған. Бұл туралы таяуда үкіметте мәлімделді. Қазақстан Республикасы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі 2025 жылға дейін республикалық жолдар 100% жөнделеді деп сендірді. Сандық дерек керегі қалайда саннан бөлік сапа ұғымы бар. Жолдар салынып, жұмыс атқарылып жатыр дегенмен ол жұмыстар қандай деңгейде, жолдың сапасы қандай? Бүгін біз арнайы облыстағы ұлттық сапа орталығына келдік. Мекеме қызметкері Айнұр ханым бізді күтіп алмақ. Сәлеметсіз бе, Айнұр ханым? Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Қош көрдік. Айнұр ханым, мен жұмыстарыңызбен таныстыруға дайын шығарсыз. Жақсы, қазір жұмыс барысы жүріп жатыр, таныстырып өтейін. Айнұр Кеңесханова ұлттық сапа орталығының облыстық филиалының қызметкері. Өңірдегі жолдардың бағасын беретінде, қатесін түзететінде осы орталық мамандары. Біздің зертхананың негізгі қызметі осы жөндеу жұмыстары жүріп жатқан жолдардағы жол құрылыс материалдарының физикалық механикалық қасиеттерін осы зертханада толықтай сапасын тексеру. Зертханаға келіп түскен материалдардың сапасы нормативтік құжаттарға сай келмеген жағдайда тапсырыс берушілер менен мердігерлерге арнайы хаттар жолданады. Жол сапасын анықтауға бүкіл тас жолды қазудың қажеті жоқ дейді жол инженері Айдос Қабылбаев. Оның айтуынша белгіленген учаскеден бір кесек сынама алса жеткілікті. Әрине бұл жұмыстың аз бөлігі ғана. Негізгі қызмет жол құрылыс саласында жүріп жатқан жөндеу жұмыстарына бақылау жасау, яғни жолға шығып материалдарды сынама алып, оны зертханаға келіп тексеру және салу технологиясының нысанбасында қарау. Яғни қаншалықты дұрыс салынып жатыр, нормативке сай ма, ені ұзындықтары сай келе ме жобаға, жалпы соларды қараймыз. Жолдарға диагностика жасайды. Бұнда жолдардың тегістілігі және жол төсемінің беріктілігі, соның бәрі және коллизия дейміз, жол машинасында науа пайда болады. Соларда нормативке сай ма, жоқ па, соның бәрін тексеріп, жыл сайын тексеріп қадағалап отырады. Жол инженерлерінің басты серіктері мына жылжымалы кешенді зертхана. Бір көлікке бүкіл қызмет пен құрылым сыйған десек, артық айтқандық емес. Мұндай көлікті жолаушылар кейде жол үстінен көріп жатады. Сынама алып, жолдың сапасын анықтау осы көліксіз іске аспайды.
Орталықтың жылжымалы кешенді зертханасы осы. Бұл зертхана өте ыңғайлы қолайлы, себебі барлық құралдар, құрылғылар ішіне орналастырылған. Яғни инженерлер кез келген жол учаскесіне шығып, қажетті деректерді, мәліметтерді ала алады. Алынған сынаманы зертханаға келеді. Жұмыс тиісті түрде орындалмаса, ескерту жасалып, жол сапасына жауаптыларға жіберіледі. Хақылар бар. Өйткені тура мағынада атқарылған шаруаны көзбен көре алады. Мемлекеттік архитектура қадағалау бөліміне біз былтыр жолда анықталған ақаулар бойынша хат жаздық. Осы хат нәтижесінде техникалық қадағалау ұйымына айыппұл салынды 1,5 миллион көлемінде. Айыппұлдың салыну себебі жолдағы қателіктер жіберу және оны қайтадан жойылған жоқ, сол себепті жаңағы бөлімге хат жазылды. Инженерлер жұмыстарына қызыққан жастарды да қолдауға әзір. Тәжірибелерімен бөлісіп, білгендерін үйретеді. Бағдарламаның түсірілім тобы орталық қызметкерлері студенттерге экскурсия жасаған сәтке куә болды. Жас буын үйренуге әзір. Зертханаларда біздің жолымыздың қандай сапада, және де осы жылжымалы зертханалар арқылы біздің қандай жолдарда жүріп жатқанымызды, қандай жолдар салынып жатқанын білеміз, білетін боламыз. Жол саласы қызметкерлерінің ізбасарлары туралы жайдан жай сөз қозғалған жоқ. Кадр мәселесіне тоқталсақ дейміз. Себебі бұл жұмысқа жауапты, қажетті білімі бар мамандар керек. Жасырын емес, соңғы жылдары тұрғындар арасында аймақтағы жол сапасы қатты сынға ілікті. Кейбіреулердің айтуынша, бұған міндетін дұрыс атқармаған мердігерлер құзырлы органдардың қатаң бақылау болмағандығы себеп. Ал кейбір сарапшылардың айтуынша, бұған жол саласы қызметкерлерінің біліктілігі жетіспеушілігі, түлектердің білімінің аздығы себеп болды. Расымен солай ма? Біз бүгін оны білу үшін облыстағы техникалық жоғары оқу орнына келдік. Біз білетін бұл университет өз тарихында жол саласының талай түлегін оқытып, бітіртіп шығарған. Дәулет Серікбаев атындағы Шығыс Қазақстан техникалық университеті, техникалық мамандарды оқытатын облыстағы озық оқу ордасы. Университет болашақта жол саласында жұмыс істейтін студенттерді саланың қыр-сырына үйретеді. Автомобиль жолын жобалайтын, құратын, салатын, құрылысын бойынша. Және де ол жолды арғарай күтіп ұстайтын мамандарды дайырлаймыз. Біздің мамандығымыз енді университеттің тарихында ең алғаш ашылған мамандықтардың бірі. 2020 жылы 68 түлек бітірген болатын, 21 жылы 25 түлек шығардық. Биылғы жылы да, яғни 22 жылы да 25 түлекті шығарамыз деген ойдамыз. Аккредитациялардан өтіп жатырмыз, Атамекен, НАР деген компаниялардан. Ол жерде міндетті түрде бітірген түлектердің жұмысқа орналасуын қадағалайды. Сонда именно біздің жол саласында біздің маман бітірген түлектеріміз 100%, 100%-ға жұмысқа орналасады. Материалдық оқытушылық базасы бұрыннан бекем қалаған кафедра, шәкірттермен де атқарған шаруалармен де мақтан алады. Білім ала отырып, машықтану, тәжірибе жасай отыра дағдылану қағидалары жақсы сақталған. Еңбек өтілі де ескерілуде. Жазғы практиканы өткен кезде трудовойға негізетіндей жағдай жасайық деп отырмыз. Себебі қазір білесіздер, барлық жер дипломды және алғанымен тәжірибе сұрап жатады. Енді сол жағына да күш салысып отырмыз. Биыл автожол саласындағы жобаларды іске асыруға республикалық бюджеттен 601 миллиард теңге бөлінді. Жалпы қолданыстағы автожолдардың 11500 шақырымында құрылыс, реконструкция және жөндеу жүргізіліп жатыр. Осыдан кейін аймақтың жолдары келешекте тақтайдай түзу бола ма деп ойлайсың. Дегенмен қазір облыстың кейбір жолдары қатты ескірген. Жол саласының жілігін шағып майын ішкен Бақытбек Әлімғазинге сенсек, тұрғындар сынына іліккен тас жолдардың көбі түсінікті тілде айтқанда пайдалану мерзімінен асып кеткен. Біздің жолдар, негізгі жолдар, былтырғы ғасырдың, алдындағы ғасырдың 60-70 жылдары салынған. Олар кезінде нормативтік талаптар өте төмен болған. Машиналардың саны өте аз болған. Қазір ол қарқын тез өсіп келе жатқаннан кейін ол жолдардың барлығы іске жарамсыз болып, біз олардың санатын көтеріп жатырмыз. Бірақ та бізде материал, тас материалдарына өте қат байымыз. Байымыз біздің Шығыс өлкесі, оңтүстік, батыс Қазақстанға қарағанда, оларда тасымалдау құны артық болып кетеді. Сондықтан да оларда салынған жол жамылғылары мүмкін қымбатқа түсуі де мүмкін біздің елге қарағанда. Екіншіден осы жобалау кезінде мен көп нәрсені бақылап жүрмін, 400 километр мекен, 500 километрге, бірақ конструкция таңдалады. Өйткені ол жердің рельеф әртүрлі.
200 метр, 300 метр жерде уже басқа біз конструкция салуға қарастыруымыз керек біз. Салаға қатысты бір төбе білімі бар оқытушы кезінде мемлекеттен қолдау тауып, қолғанған жобалар жетерлік екенін айтады. Дегеніне құлақ түрсек, сол біткен шаруаның жемісін бүгін көріп отырмыз. Қазақстанның ішінде 6-7 коридор салынып қойды. Коридор деген дәліз, Ресей мен Қытайды қосу, Ресей мен шығыстағы елдерді қосу. Осы жолдардың арқасында біз Қазақстанның талай жердің жолдарын жақсартып алдық. Ендігі алға қойылып отырған мақсат елді мекеннің ішіндегі, республиканың ішіндегі аудан аралық жолдарды қалпымызға кетер болса. Шалғай елді мекендерді білікті ұстаз бекер қозғаған жоқ. Жылдам урбанизацияланың процесі жүріп жатқанда, ауылдағы ағайынның жайын кім ойламақ? Атап айтқанда, шекаралас аудандардың жолдарын жақсарту керек. Облыстық жолаушы көлігі басқармасы басшысының міндетін атқарушы Нұрбек Тұраров алыс мекендердің көлік, көше жолын жөндеу биыл да жалғасады дейді. Шекаралас аудандарға 5 миллиардтай қаражат жол жөндеуге, көше жөндеуге. Шекаралас аудандардың елді мекен орналасқан елді мекендерде 37 жоба жүзеге асырылады. 37 жоба. Оның ішінде сол Қатонқарағай ауданында 7 жоба. 37,5 шақырым көше жөнделмек. Енді көшінде 2 жоба жүзеге асырылады. Ол дегеніміз 16 шақырым көше жөнделеді. Тарбағатайда 9 жоба, 9-да 1 шақырым жөнделеді көше. Үржарда 8 жоба, 71 шақырым жол жөнделеді. Барадулиха ауданында 5 жоба, яғни 32,5 шақырым көше жол жөнделеді. Және Шемонайха ауданында 6 жоба, 12 шақырым көше жол торабы жөнделуге тиіс. Ірі қалалардың көше көлік жолы қайткенменде ауыл аймақтарға қарағанда әлдеқайда жүруге қолайлы. Дегенмен аудандардағы жұмыс тоқтамайды. Мысалы, Глубокий ауданында бірқатар жоба осы жылға жоспарланған. Аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі мен автомобиль жолдары бөлімі басшысының міндетін атқарушы жол жөндеуге қомақты қаржы қарастырылғанын айтты. Глубокий ауданында 178-6 аудандық маңызы бар жол, 683 километр ауыл ішілік жолдар қарастырылған. Жақсы және қанаттандырарлық жолдардың сапасы 86%-ді құраған болатын. Осы жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында Беловска кентінде 2 мостының құрылысы және Прошикова Прогресс Солнечный ауылдарының көшелері толықтай жарықтандырылып, толықтай жөнделетін болады. Және аудандық бюджет қаражаты есебінен Предгорная, Верхний Березка және Глубокая Беловска аудандық маңыздағы жолдарды жөндеу жоспарда бар. Осы бағыттарға биылғы жылы 1 миллиард 274 миллион теңге қаражат есебінде қарастырылған. Жолдың сапасын құрылысын сөз қылғанда ондағы қауіпсіздік тақырыбына тоқталып өтпесі болмайды. Қала көшелері мен жолдағы құқық бұзушылықты тіркейтін интеллектуалды бейнебақылау, талдау және болжау жүйесі осындай да септігін тигізеді. Әңгіме сергек аппараттық бағдарламалық кешені турасында. 2018 жылы облыс орталығына орнатыла бастағаннан бері жол көлік оқиғаларының саны 41, жол апатына мерт болғандар саны 44% азайған. Оның көмегімен жол жүрісі қауіпсіздігі бойынша 5210 қасақана бұзушылар анықталды. Қорғау қосымшасының артықшылығы онлайн режимде жол жүрісі қауіпсіздігін бақылауға болады. Мәселен, жыл басынан Өскемен қаласы аумағында аталған қосымшаны пайдалана отырып, 34 көлік құралы ұсталып, 82 әкімшілік құқық бұзушылық анықталып, 937700 теңге көлемінде айыппұл салынған. Соның ішінде сақтандыру полисынсыз 9 шетелдік көлік, Қазақстан Республикада тіркелген 25 көлік ұстанған. Сонымен жол құрылысы өңір экономикасының ілгерілеуіне үлкен үлес қосады. Ал аймақтың бүгінгі көлік транзиттік қауқары бұған әзірге толық жетіп жатыр. Дегенмен жолдарды жақсарту жұмысы осымен тоқтамайды әлбетте. Ескерер ескертулер, түзетер тұстар бар. Дүниежүзілік экономикалық форум дерегінше Қазақстан жол сапасы бойынша әлемде 93-ші орында. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев та жергілікті жолдарды жөндеу бойынша бірнеше рет тапсырма берді, ескертті. Тіпті биылдан бастап жергілікті әкімдердің рейтингі де жол сапасына қатысты бағалануы мүмкін. Құрметті көрермен, арнайы репортаждың бүгінгі тақырыбы осымен тәмам. Жолға шыққан жолаушы жол болсын.